сабағымызды жалғастырамыз бүгін бізде тригонометрияның бесінші сабағы тригонометриялық негізгі формулалар деген сабақ бірінші формуламыз мынау синус квадрат қосылған косинус квадрат тең бір деген бірінші бұл формулалардың бәрін қайдан шыққанын көрсетейін мысалға бізде мынадай тікбұрышты болсын тікбұрышты үшбұрыш болсын оның екі катеті біреуі а болсын біреу және гипотенуза с болсын осы жерден мына бір альфа бұрышы болсын альфа бұрышы осы жерден синус альфаны табу үшін бізге не істейміз синус альфа деген қарама қарсы катеттің гиподенузаға қатынасы яғни а бөлінген с косинус альфаны табайық косинус альфа деген қарама қарсы емес іргелес катеттің гиподенузаға қатынасы ны бөлеміз с ға енді мына жерде синус квадрат альфа деген екен синус квадрат альфамыз бізде синус квадрат альфамыз значит а, а квадрат бөлінген с квадрат болады квадраттайтын болсақ ал косинус квадрат альфамыз б квадрат бөлінген с квадрат болады мына екеуін қосатын болсақ мына жерде альфасы қалып кетіпті синус квадрат альфа косинус квадрат, квадрат, квадрат альфа деген осы екеуін былай қосатын болсақ қазір қосамыз а, а квадрат бөлінген с квадрат а квадрат бөлінген с квадрат қосылған бұл синус квадрат альфа деді косинус квадрат альфа дегеніміз b квадрат бөлінген с квадрат б квадрат бөлінген с квадрат екеуінең ортақ бөлім с квадрат болып тұр ал оның мына алымы а квадрат қосылған б квадрат болып тұр біз ә, бұдан алдыңғы бір сабақта пифагор теоремасы дегенді үйреткенм деген, а квадрат қосылған б квадрат деген ол не еді бізде с ның квадратын білдіретін яғни мына жерде с квадрат болып тұр с квадрат бөлінген с квадрат болып қалады с ның квадратын сы ның квадратына бөлетін болсақ былай қысқарып кетеді дағы тең бір қалады осылай дәлелдеп келе мына синус квадрат альфа косинус квадрат альфа тең бір дегенді шыққанда осыдан екінші формуламыз тангенс альфа тең синус альфа бөлінген косинус альфа дейді так мынаны қайтадан не қытырайық так бірінші мыналардың бәрі тұра берсін бізде мынау керек емес тангенс альфа деген синус альфа бөлінген косинус альфа екен ең бірінші мына формуланы көрейік так тангенс альфа тең синус альфа деген ғой бірінші а бөлінген с жазайық а бөлінген с деп бөлу дейдік дағы ына косинус альфаны жасайық косинус альфа деген сөз б бөлінген с бөлшекті бөлу үшін бірінші өзін жазамыз мына біріншісінің өзін жазамыз да екіншісін көбейтуге айналдырып кері айналдырып көбейтеміз сонда мына с мен с қысқарып кетеді а бөлінген б болып қалатын еді а ба бөлінген болып қалатын еді және мына тікбұрышты үшбұрышқа қарайтын болсақ тангенс деген сөз бізде қарама қарсы катеттің мына қарама қарсы а катетінің іргелес катетіне қатынасы еді ол тангенстің анықтамасы бойынша жаңағы анықтамасы бойынша мына жерде дәл соны көрсетіп тұр демек мынау рас және мына формулада рас деген сөз дәл осылай ә, тангенс альфаны емес біз енді керісінше катангенс альфаны табатын болсақ мына формуланы көрейік ол үшін мына жерге катангенс деп жазып ол үшін бірінші катангенс бірінші косинусты жазамыз в бөлінген с деп сосын синус жазамыз а бөлінген с деп бірінші в бөлінген с ның өзін бірінші жазып аламыз көбейту дейміз да кері айналдырған с мына жаққа а кетеді с мен с қысқарады тең в бөлінген а болады получается мына жерден синус косинус лфо синус сльфаға бөлсек іргелес катетті қарама қарсы катетке бөлген шығып қалды бұл деген бізде кәдімгі катангенсті білдіретін еді демек мына формада рас үшінші ең соңғысы оңай ол жаңағы тангенс альфаға катангенс альфаны көбейтсең дейді яғни мына жерде косинус пен косинус қысқарып кетеді да көбейетін болсақ синус пен синус қысқарып кетеді тек қана бір қалады бұл енді оңай формула бұл одан кейінгі мына бір формула бір қосылған тангенс квадрат альфа бір қосылған тангенс квадрат альфа тең косинус квадрат альфа бір бөлінген косинус квадрат альфа дейді соны жазайық бір дейміз дағы қосылған мына тангенстің несіне тангенстің орнына синус альфа дейміз синус альфа бөлінген косинус альфа. деп жазамыз тангенстің орнына бірақ бізде сыртында квадраты болу керек квадраты болу керек осы квадратын мына сыртындағы квадратты өшіріп синусқа да косинусқа да өзіне жеке жеке квадраттарды бере салсақ болады мынаған бір квадратты мынаған бір квадратты сонда мына ортақ бөлім косинус квадрат альфа болады мынаған косинус квадрат альфаны көбейту керек болады косинус квадрат альфаны көбейту керек болады косинус квадрат альфа қосылған синус квадрат альфа болды бөлеміз оны косинус квадрат альфаға ең бірінші үйреткен формула бойынша косинус квадрат альфаға синус квадрат альфаны қосатын болсақ бағанаы қанша шыққан еді бір шығатын формула шыққан едіна бөлімінде косинус квадрат альфа күйінше қалады бұл мына бірінші формуланы көрсеткеніміз екінші форманы да дәл осылай көрсетуге болады мына катангенс бір дейміз дағыны мына катангенс деген сөз жаңа косинус бөлінген синус еді ғой мына тангенс деген қазір синус бөлінген косинус болды а катангенс деген соның керісінше еді бұдан алдыңғы формада косинус бөлінген синус еді мына жерде квадрат болған үшін косинусқа да квадратты береміз синусқа да квадратты береміз кейін мына жерде ортақ бөлім береміз мына жерде ортақ бөлімге синус квадрат альфа ортақ көбейткіштерге синус квадрат альфа болады мынау синус квадрат альфа қосылған косинус квадрат альфа болады бұл жерде де тура жаңағы жоғарыдағы формулаға ұқсаған шығайын деп тұр синус квадрат альфаға косинус квадрат альфаны қосатын болсақ бір шығады ал бөлімі мына жерде синус квадрат альфа болып қалады сонда мына формула шықты деген сөз қайдан шыққандар одан кейінгі негізгі формулалар пока осы осыларға байланысты есептер бұдан кейін көрейік шығарып катангенс ветта минус косинус ветта минус бір бөлінген синус ветта деген бірінші есеп так бірінші катангенс ветта деген бізде нені білдіреді катангент свете тең деп шығарйық мынаны мыналардың бәрі тұра тұрсын бірінші осы бірінші шығарып алайық тең Катангенс вета деген сөз ол ә, косинус вета альфа болса бұл жерде ветта болып тұр да косинус ветта бөлінген ә, синус вета Жаңағына өткен формуламыз минус косинус ветта минус бір мынау екіншісін жазамыз синус вета косинус вета минус бір деп ортақ бөлімі ортақ не қарыз жазайық ортақ бөлімі оңай болды синус ветта болды ортақ бөлімі оңай екен синус ветта болды мына жерде косинус ветта деп жазамыз дағы мына минус деген соң мына жерде мына екі сан болған үшін оларды жақшаға алып жазу керек өйткені қазір таңбаларын дұрыс болып қоя алмай қалуымыз мүмкін да тең мына жер косинус вета жақшаны ашатын болсақ косинус ветаның алды минус болады косинус вета мына екі минус мына екі минус плюс болып кетеді сонда плюс бір болып кетеді мына жер синус вета мына екеуі қысқарады тен бөл бөлінген синус ветті деген ықшам бір шықты. Болды, кейін кезеп, кейін кезеп, есеп шықты осыны скрин жасап алып немесе дәптерлеріңе жазып алсаңдар болады одан кейінгі есеп одан кейінгі есеп мына есеп екен мына екінші есеп тангенс гамма минус бір төбесінде бір минус катангенс гамма тоже катангенстің орнына ә, синус а жоқ синус емес катангенсті наоборот косинусты синусқа бөлу керек косинус гамма бөлінген синус гамма мына жерде синус гамма бөлінген косинус гамма минус бір мынаған ортақ бөлім ортақ көбейткішіміз синус гамма болады даына бұның алымы синус гамма минус косинус гамма болады мынау синус гамма бөлімі қазір мынаны екеуін азайтып алдық так мына жерге жазбай ақ қояйын қалды одан кейін мына екеуін азайтамыз тура соған ұқсаған синус гамма минус мынау косинус гамма бірге көбейтіп жіберетін болсақ косинус гамма болады бөлінген косинус гамма бұл жерде де мына екеуінің алымы бірдей болған соң қысқарып кетеді тек қана бөлімдері қалды яғни бір бөлінген синус гамма бөлу мынаны бөлшек қылып емес бөлу қылып жазайық енді бір бөлінген косинус гамма біріншісінің өзін жазамыз бір бөлінген синус гамма деп көбейту деп екіншісін кері айналдырып көбейтеміз арасы көбейту мына жер косинус гаммаға бірді көбейтетін болсақ косинус гамма шығады ы синус, гамма синус гаммаға бірді көбейтетін болсақ синус гамма шығады косинус гаммаға синус гамманы бөлсек не шығады бағана өткен формула катангенс гамма катангенс гамма шығады Осында есеп болды екіншісі ә бұл үшіншісі екен так енді бірді шығардым үшті шығардым тағы біреуін шығарсам тағы біреуін шығарайын қалғанын сендер өздерің шығарыңдар мына төртіншісі төртіншісін шығарып берейін мен қалғанын өздерің шығарып тырысып көріңдер синус квадрат тетта дейді синус квадрат мына ө деген тетта минус біріміз ол бізде косинус квадрат теттаны береді неге минус косинус квадрат теттаны береді неге ол неге екенін жазу үшін бірінші былай жасу керек синус квадрат тетта қосылған косинус квадрат тета, ой? тең бір осы жерден синус квадрат тета дейміз дан бірді минус қылып алып келеміз ал косинус квадратты арғы бетке өткізіп косинус квадрат арғы бетке өткен кезде алды плюс болған үшін ана минус өтеді сонда мына синус квадрат тета минус біріміз ол бізде нені білдіріп тұр косинус квадрат тета, алдыда минус бар соны білдіріп тұр ал косинус квадрат тета минус бір ше мына жерден мынаны емес керісінше біз ә, керісінше біз косинус квадратты осы жерде қалдырып және қасына бірді минус қып алып келетін болсақ онда синус квадратымыз арғы бетке минус болып өтеді синус квадрат тетта болып арғы бетке минус өтеді сонда мына жер минус синус квадрат тетта болып тұр қосылған қосылған тангенс тангенс тетта көбейген катангенс тетта тангенс пен катангенстің көбейтіндісі бір болады деп жаңа сондай бір формула айттық мынау демек бір мына минус пен минус қысқарады косинус квадрат теттаға синус квадрат теттаны бөлетін болсақ онда катангенс квадрат тетта шығады катангенс квадрат тетта қосылған бір енді осылай сәл мына түрге қарағанда сәл болды қалдырып қойсақ та болады <coughs> енді қалғандарын өздерің тұғасыңдар мына жерде мысалға қазір айтқан өйт, өйт, нәрсемен мынаның неге тең екенін білесіңдер үйреттім ал мынаны синус бөлінген косинус синус квадрат бөлінген косинус квадрат деп алсақ болады тангенсті так мына екінші есепте ортақ бөлім бересіңдер мынаған синус альфа минус плюс бірді бересіңдер мынаға мынаны бересіңдер ортақ бөлімге ал мынаға мынаны бересіңдер еще арасы минус болады және ә, бөлімінде синус альфа минус бір синус альфа минус бір синус альфа плюс бірді формула салатын болсаң синус квадрат альфа минус бір болып қалады мына жерде да кейін түбінде ол мин, ә, минус косинус квадрат альфа деген сияқты шығады соның бәрін шашыңдар мына есеп шығады екіншісі төртіншісін мен шығарып көрсеттім алтыншысында мына тангенс котангенс квадрат альфаға бірді қоссақ не екенін мен бастапқыда формулада айттым ол бір бөлінген синус квадрат еді мына синус кварат пен ол қысқарады сосын бір болады косинус альфадан бірді азайтсаң қазір ғана мен не шығатынын тоже айттым Мен алтыншысы да оңай шығады енді мына бір есептер сегіз есеп екен так төртеуін шығарып көрсетейін сендер өздерің төртеуін шығарасыңдар так мысалы мен бірді шығарайын бесті сендер өздерің шығарыңдар сосын бесті сендер өздерің шығарасыңдар сосын мен үште шығарайын сендер үшке ұқсаған қайсысы бар екен енді бұл жерде онша ұқсата алмай жатырмын бірақ сендер сегізді шығарыңдар өздерің сосын мен жетіні шығарайын сендер төртті шығарыңдар сосын мен алтыны шығарайын сендер екіні өздерің шығарыңдарсд бесті екіні сегізді төртті өздерің шығарыңдар мен бір үш алтыны шығарайын бір үш жеті алтыны шығарайын так бірінші есеп бірінші есеп тангенс минус альфа, көбейтілген косинус альфа, қосылған синус альфа. А, айтпақшы функцияның жұп тақтығы деген нәрсе бар да ұмытып кетіппін соны үйретуді осы сабаққа дейін қазір айтып кете егер синус альфа синустың алдында минус альфа болатын болса ол сыртқа шығып кетеді да минус синус альфа болып кетеді ал косинус альфаның алдында минусы болатын болса оның минусы сыртқа кетеді өзінен өзі жоқ болып кетеді жоқ сол үшін ертең функция деген айтқан кезде біз өтеміз бұл косинустың жұп функция екен бұндай функцияны жұп дейді яғни минусын жоқ бұл тангенс ақшаның ішінде былай минус болып келетін болса жақшаның сыртында минус тангенс болып шығады катангенстің алдында минусы болатын болса да оның да алдына катангенс минус болып шығады жаттау оңай деп ойлаймын тек қана косинус функциясында ғана ішінде минус келсе ол минусты жоқ қылып жібересің сыртқа қарай шықпайды қалған бәрінде минустарды сыртқа шығару керек так сонда бізде тангенс альфа деген ол жу функция емес яғни косинус емес ол косинус болмаса ол сыртқа минусы шығады минус тангенс альфа болып минус тангенс альфа болып шығады бірінші очередь көбейтілген косинус альфа қосылған синус альфа тең минус тангенс альфаның өзінің формуласы бар ол синус альфа бөлінген косинус альфа оны көбейтеміз косинус альфаға мына мен мынау таза қосылған синус альфа мынау минус синус альфа болып тұр мына плюс синус альфа болып тұр екеуі қысқарып 0 болып кетеді сонда ол біріншісі осылай шықты Тағы енді сендер екіні өздерің шығаратын едіңдер мен енді шығарайын үм, үшті үшті шығарайын мен катангенс минус фетадан тоже шығып кетеді минус катангенс ветта болып ей не жаздым мен минус катангенс ветта болып сыртқа сет, шығып кетеді минусы так да, көбейтеміз оны синус веттаға бөлеміз косинус веттаға тең тең мынау катанген светтаны өзінің формуласы бар ол косинус вета бөлінген синус ветта оны көбейтеміз синус веттаға мына синус мен синус қарады. Та бөлімінде косинус ветта бар получается минус косинус ветта бөлінген косинус ветта болып қалды косинус ветта мен косинус ветта қысқарады Бұлай тең минус бір болып қалады болды осының жауабы минус бір енді маған жеті мен алтыны шарып алды так мына 6 алтысын шарып көрейін жетінісін шарып көрсетім. U тангенс u дейді сыртқа шығады тоже минус тангенс ю боп, минус тангенс ю боп катангенс ю деген қасына жазамыз тангенс uге ге катангенс юді көбейтсең бір болатынын айттым синус квадрат ю мына жер минус бір болып тұр сонда алдында минусы бар ғой ба? минус бір қосылған синус квадрат ю синус квадрат u мен жаңа айттым синус квадрат альфа қосылған косинус квадрат альфа нені береді бірді береді дәл осы жерден синус квадрат альфа деп мына жаққа минус бірді алып келетін болсақ арғы бетке минус косинус квадрат альфа келетін еді бұл жерде енді альфа емес бұл жерде ю болып тұр да сол үшін бұл жерде минус косинус квадрат ю бола салады болды міне есеп алты шықты осылай скрин жасап немесе дәптерлеріңе жазып алыңдар енді жетіні шығарамыз жетіде бір минус мына синустың ю игреі игректің алдындағы мына минус синуста шығады деп айттым бағана минус синус игрек так жақшаның сыртында квадраты болады айтпақшы бөлеміз косинус y. мына 1. Бір, бірақ мына жерде мына минус квадрат болған соң жойылып кетеді дағ косинус квадрат y бола қалады эй косинус емес синус квадрат синус квадрат иек бола қалады мына минус пен мына минус бір, -бір бірін жойып плюс болады ғой деп ойлап қалмаңдар бұл минус на квадрат болған соң жоқ болып кетеді та. сыртындағы минус сақталып қалады бөлінген косинус y так жаңағы қайтадан жаңағы формуланы Біз синус квадрат альфа қосылған косинус квадрат альфа. тең бір болатын болса мына косинус квадрат альфаның біресін қалдырып арғы бетке синус квадрат альфаны минус қыы өткізіп жіберетін болсақ болады екен мына жерде бізде бір минус синус квадрат y деген сөз демек косинус квадрат альфа емес просто y болып тұр косинус квадрат Y болып тұр ой альфа деп жазып қойыпын ғой мына альфа аьфа деп қойпмын мына жерд льфа деп қойыппын косинус квадрат Y. мына жерде косинус Y. бөлеміз оны косинус Y-қа. сонда мынаның квадраты мен мынаның косинусы жойылып кетеді дағ тек қана косинус y қалады бұл да есебіміз бітті қалған төртеуін осы білімдеріңді пайдаланып шығарып шығаруға тырысып көріңдер келесі есебіміз так мен қайсыны шығарып берейін мен енді мен мына бірді шығарып берейін сендер екіні өздерің шығарыңдар мен мына үшті шығарып берейін сендер төртті өздерің жоқ жарайды төртті өздерің шығарыңдар мен мына бесті шығарып берейін сендер алтыны өздерің шығарыңдар так ең бірінші бір синус квадрат альфа, қосылған косинус квадрат альфа. бізде мынандай формула барда жетінші сыныптың қысқаша көбейту формуласы деген оны білмесең тоже тригонометрияны жиыстырып бірінші соны оқи берсең болады а плюс бұның квадраты деген а квадрат плюс екі а в плюс в квадрат деген формула бар сонда на синус альфа деген бізде а болып тұр да косинус альфа деген б болып тұр бірінші а квадратқа саламыз яғни бұл жерде синус квадрат альфа болады синус квадрат альфа болады қосылған екі синус альфаға косинус альфа көбейтсек синус екі синус альфа, косинус альфа болады қосылған в ның квадраты бізде косинус бұл жерде косинус квадрат альфа болады қосу деп жалғастырайық дәлше енді мына жерде минусы келіп тұр минусы болатын болса бұл жерде өзіне минусқа лайық формуласы да бар ерекшелігі бір ақ жерде мына жер минус болатын болса мына жерде минус болады бізде синус альфа бұл жерде де а болып тұр косинус альфа б болып тұр бірінші синустың квадраты

косинус квадрат альфаны қоссақ біз бір шағатын білеміз мынаның арасында қосу бар және мына екі синус квадат альфа екі синус альфа косинус альфа деген біреуін алып плюс біреуі алып плюс, плюс болған соң минус болған соң жойылып кетеді екіншіден мына синус кварат альфа мен мына косинус квадат альфа бұл да бір шағатын білеміз сонда бірге бірді қосамыз қазір мен біріншісін шығарып оларға бі, қатысы жоқ бірге бірді қосамыз тең екі болады сонда мына бірінші есептің жауабы екі болды екінші есепте осындай қысқаша көбейту формасын салып шығаруға болады енді ішінде қысқаратын бір жаңағы ескеретін жағдайлар болуы мүмкін енді мен үшті шығарамын бір қосылған тангенс квадрат альфа так бұны біз адаспасам басында айттық қандай екен міне бір қосылған тангенс квадрат альфаның не екенін білеміз ол бір бөлінген косинус квадрат альфа бір бөлінген котангенс квадрат альфаның да не екенін білеміз ол бір бөлінген синус квадрат альфа сонда мына жерге қоятын болсақ таппай қалдым қазір есебімдіміне бір қосылған тангенс квадрат альфа деген сөз нені білдіреді екен мынаның орнына бір бөлінген косинус квадрат альфаны береді екен мынау біріншісі қосылған бір қосылған катанген льфа деген сөз ол бір бөлінген синус квадрат, квадрат альфаны береді екен сонда мына мынау бірді мына бірді мынаған бөлетін болсақ біріншісінің өзін жазамыз екіншісін кері айналдырып көбейтеміз сол кезде мынау мына жаққа кетіп қалады мына да мына жаққа кетіп қалады ол негізі бөлшек тақырыбына сендер білу керексіңдер біріншісін өзін жазып екіншісін кейріе айналдыру деген сонда мына жер косинус квадрат альфа и мына бірмен бір көб мына бір ғана қалады астында бөлінген бір болды қосылған синус квадрат альфа бөлінген бір болды тең мына астындағы бірлер керегі де жоқ қой біре бірге бөлдің не бөлмедің бе бәрібір ештеңе өзгермейді сонда синус квадат альфаға косинус квадат альфаны қоссақ ұл бізде бір шығады деген формула бар біріншісінің жауабы бір шықсы екі шықты үшіншісінің жауабы бір шықты быс жерде так төртті төртте де осындай бірдеңелері құрастырып енді өздерің шығарасыңдар бесте бесті шығарйын деп жатырмын мен бесте бірінші екі деймін де мен ақшаның сыртына минус шығарып жіберемін ішінде синус квадрат альфа минус косинус квадрат альфа қалмайды мына жері плюс болу керек өйткені мына минус пен мына плюсты көбейткенде нәтижеінде мына же минус болып қалу керек ал мына жерге мен қазір минусты қоятын болсам екі минус көбейтіліп плюс болып қалады сол үшін мен минусты қоюма болмайды мына жерде жақшанң сыртынан үшті шығарып жіберемін ішінде синус квадрат альфа қосылған косинус квадрат альфа қалды так синус кварат альфа қосылған косинус альфа деген сөз ол бірді береді яғни мына жерде үш көбейту бір болды синус кварад альфа қосылған косинус квадат альфа деген тоже бірді береді екі азайту аз бір болып қалсы екіден бірді азайтсақ бір үшті бірге көбейтсек үш яғни мына есептің жауабы үштен бір болды енді сендер екіні төртті алтыны өздерің шығарасыңдар осылайша хотя мына екіде бірінші сияқты формулаға салынады мына төртте номина көбейтіліп бір болады номина көбейтіліп синус квадрат болады мнанм көбейтіліп косинус квадрат болады мына түбінде төбесі бір минус синус квадрат асты косинус квадрат альфа түбінде бір шығу керек мына төртінші есеп ал алтыншы есепте қысқаша көбейтшіктерге жіктейсіңдер былай жақшаны ашып жақшаны ашып мына жерде синус квадрат альфа косинус квадрат альфа арасы минус мына жерде синус квадрат альфа косинус квадрат альфа арасы плюс астында тоже синус квадрат альфа минус косинус квадрат альфа мына жерде минусы бар мына жерде минусы бар минус пен минус қысқарады мына жерде плюсі бар сан қалады одан түбінде бір шығу керек болды енді өздерің шығарып көріңдер бұл маған а подказкам подсказкамды түсінбесеңдер өздерің шығарып көріңдер үшеуін өздерің шығарыңдар келесі тепе теңдікті дәлелдеңдер деген есептер екен так тепе теңдікті дәлелдеңдер дейді бұл жерде қайсын шығарып қайсысын шығармайтынымды біз, өзім біз, түсініп тұрған жоқпын бірақ жартысын шығарып жартысын қалдыру керекпін ғой сендерге так бірінші мына біріншісінен бастап шығарып көрейік бір қосылған екі синус альфа косинус альфа астында қосылған... ә, синус квадрат альфа қосылған синус альфа қосылған косинус альфа дейді соның мына алымына ешқандай ештеңе тиіспейміз бір қосылған екі синус альфа косинус альфа деп жазып қоямыз алымына ешқандай тиіспейміз тек бөлімін формулаға саламыз мынау а қосылған б ның квадраты болып тұр ғой мына бөлімін формулаға салайын мен қазір квадрат болып тұр сон формулаға салатын болсақ жаңағы формуланы қайтадан жазбай ақ қояйын көрсеттім ғой синусквад альфа қосылған екі синус альфа косинус альфа болады деп ше қосылған косинус квадрат альфа болады деген формуланы айтқанм енді осы жерде мына синус квадрат альфа мен косинус квадрат альфа екеуін қоссақ бір болатынын білеміз да біз бір қосылған екі синус ай мен мына жерде жөндеп жазбаппын ғой просто синус альфаның өзін жазып қойыппын болды қасында косинус альфа болу керек қосылған косинус квадрат альфа болу керек міна сонда синус альфа мен косинус альфа қоссаң бір мына жер екі синус альфа косинус альфа болады бұл мына жерге жазылатын нәрсе мне жазамыз бір қосылған екі синдус альфа. қарап тұрсақ бөлшектің бөлімі мен алымы екеуі бірдей болды демек бұл екеуі қысқарып кетіп бір шығады деген сөз мына есеп дұрыс дәлелдедік так мынау чуть чуть соған ұқсап кетеді екен екіні өздерің дәлелдеңдер онда и ә, үшті өздерің дәлелдеңдер мен төртті дәлелдеймін синус квадрат альфа төрт дәрежесі төрт дәрежесі екен біз бұны көбейткіштерге жіктейміз былай көбейткіштерге жіктейміз дағыны мынандай формула бар а ның төрт дәрежесі минус в ның төрт дәрежесін мен басқа бір сабақтарда үйреткемін а квадрат минус v квадрат а квадрат плюс в квадрат деп жіктеуге болады қысқаша көбейту сонын so, қоятын болсақ мына жер синус квадрат альфа минус косинус квадрат альфа мын жр синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа так осылай жіктедік именно мына жағын жіктетім сол жағын тең біз білеміз синус квадрат альфа қосылған косинус квадрат альфа бірге тең екенін сонда оны мынаған бірді көбейтетін болса қайтадан өзі шығады да сонымен теңдік дәлелденіп тұр синус квадрат альфа минус косинус квадрат альфа болып қалды мынау дәлелденіп мынаған тең болып шықты ғой болды қасында көбейту бір бар ғой бірді жазай ақ қойсаңда болады енді ң, үш пен ә, екіні өздерің дәлелдейсіңдер бұл мынау мына кітаптың тоғызыншы сыныптың кітабының есебі басқа есеп енді біз мына есепті шығарамыз бұл же бұл басқа есеп <coughs> бұнда дәлелдеу керек катангенс альфа қосылған синус альфа бір плюс косинус альфа дейді котангенс альфаны біз жазамыз косинус альфа бөлінген синус альфа деп қосылған мына синус альфа бір қосылған косинус альфа осыны ары қарай жаңағыдай жіктеу керек көбейткіштерге жіктейміз мен косинус альфа мын косинус альфа қосылған бір болады мына жер мынаны мынаған көбейтеміз мынаны мынаған көбейтеміз мынау синус альфа так синус альфа косинус альфа плюс бірді косинус альфа альфаға көбейетін болсақ жеке жеке көбету керек косинус квадрат альфа плюс косинус альфа плюс енді синус альфаға синус альфаны көбейтетін болсақ синус квадрат альфа так бөлімінде синус альфа көбейтілген жақшаның ішінде бір қосылған косинус альфа тең дейміз дағыны мына синус мына косинус квадрат альфаға мына косинус квадрат альфаға мына синус квадрат альфаны қосатын болсақ онда бір шығады яғни мына жер бір деген сөз қосылған косинус альфа мына бөлімінде синус альфа бар жақшаның ішінде бір қосылған косинус альфа бар ол енді жаңағы төбесіндегі бір қосылған косинус альфа мен мынау екеуі кетеді мына жерде қысқарған кезде нөл емес бір қалады мына жерде синус қалады есеп дәлелденді так бірді дәлелдедік енді М сендер екіні дәлелдеңдер өздерің мен үшті дәлелдейін тең бір минус синус квадрат x дейді бір минус синус квадрат x иксіміз ол бізде болады <coughs> ол бізде болады мына формула бойынша синус квадрат x иксіміз қосылған косинус квадрат иксіміз тең бірді береді деп айттым ғой осы жерден синус квадрат x-ті теңдіктің арғы бетіне өткізіп жүретін болсақ бір минус синус квадрат икс болп сонда бір минус синус квадрат иксіміз ол нені білдіреді екен косинус квадрат иксті білдіреді екен косинус квадрат икс бір минус косинус квадрат кміз керісінше синус квадрат ті осы жерде қалдырып жаңағы бірдің арғы бетіне косинус квадратты өткізіп жіберетін болсақ онда ол бір минус косинус квадрат иксіміз ол бір минус синус квадрат иксті белдіреді екен синус квадрат икс та тең косинус квадрат икс бөлінген синус квадрат икс деген сөз ол катангенс квадрат икс деген сөз катангенс квадрат икс деген сөз өйткені косинус синусқа бөлсең катангенс қой төбесінде квадрат болады дальше енді мынандай формула бард катангенс икс көбейтілген тангенс ик нені білдіретін еді бастапқыда сондай формула өткенбіз тең бірді білдіретін еді осы жерден катангенс иксті табатын болсақ бір бөлінген тангенс x болады сон катангенс квадрат x дейтін болсақ бір бөлінген тангенс квадрат x болады екен осындай формула бұл бізде үшіншісі еді так енді төртіншісін өздерің сендер дәл осы енді бұған ұқсаған емес онді өзінің ерекшелігі бар өздерің формулаларды пайдаланып дәлдеп көріңдер так мынандай бір есептер екен енді мынандай бір екен осыларды шығарайық біріншісі бір қосылған синус альфа қосылған синус квадрат альфа қосылған синус куб альфа дейді шығаруға тырысып көрейік бұл жерде енді оңай бірақ сан мәндерін қоя саламыз бір қосылған синус пи бөлінген алтыдағы мәні бұрын кесте бар еді бізде ол екіден бір пи бөлінген алты деген отыз градус ол екіден бір қосылған синус квадрат пи бөлінген алты яғни квадраты ол төрттен бір кәдімгі синус пи бөлінген алтының жауабы ка... екіден бір болса оны біз квараттаймыз төрттен бір болады ал мына жерде синус пи бөліген алтының жауабы екіден бір болатын болса оны кубтаймыз сегізден бір болады сонда ортақ бөлім сегіз мынаған екіден береміз мынаған төрттен береміз мынаған сегізден береміз сегізге төртті қосамыз он екі он екіге екіні қосамыз он төрт он төртке бірді қосамыз он бес он бес бөлінген шыға келеді мына екіншісін Құхғым, то есть үшіншісін өздерің шығарып көріңдер осыған ұқсаған есеп жоқ үшінші төртінші екінші бәрін өздерің шығара беріңдерші өйткені оңай екен просто кестедегі мәнін алып қойып шығарасың болды мен мына бір есептерді шығарайын көрсетейін так қайсысын шығарып көрсетсем екен мына есеп бұрын келген сияқты негізі қайтадан келіп қалған сияқты шатасып или осыған может ұқсаған келген шығар мен мына есепті шығарайын ондай болса осыған ұқсағаны келген бірақ дәл осы келмеген косинус альфа, альфа деп жазамыз мынаны мына жерге бір қосылған синус альфа деп жазамыз ал тангенс альфаның орнына б косинус синус альфа бөлінген косинус альфа деп жазамыз тең мына ортақ көбейткіштер мынау бір плюс синус альфан мына жағына көбейтеміз бір плюс синус альфаны мына жағына көбейтеміз мына альфаны көбейтеміз косинус альфаға косинус альфаны көбейтсек косинус квадрат альфа болады қосылған синус альфаға бірінші бірді көбейтіп аламыз ол синус альфа болады кейін синус альфаға синус альфаны көбейтеміз ол синус квадрат альфа болады сосын бір плюс синус альфаға бір плюс синус альфаға Еді жерде қыс қисық болып кетті көбейтеміз косинус альфаны косинус альфаны көбейтеміз тең так мына синус квадрат альфаға косинус квадрат альфаны қосатын болсақ ол бір болады бір қосылған синус альфа болып кетеді сонда мынау бір қосылған синус альфа көбейтілген жақшаның жауып тұр көбейтеміз косинус альфаға так нәтижесінде мына бір қосылған сельфо мен бір қосылған синус альфа қысқаратталып, төбесінде бір, бір астында косинус альфа қалып кетеді бір осылай шығартын үш бұрын келген сияқты енді қайтадан шығарып көріңдер егер келмей қалған болса шығарыңдар мына бесті енді өздерің шығарасыңдар бұның бәрі жаңағы тоғызыншы класстың тригонометрия деген кітабынан алынған әртүрлі есептер енді бір мынандай есептер келген екен осыларды шығарайық так ең біріншісін ең біріншісін міне катангенс x деген есеп бар ғой біріншісі ол құсайды мына есепке мына н қазір үйреткен есебіме мынанысонда өздерің шығарасыңдар осыған құсап. мен мына төрт деген есепті шығарып көрсетейін сендерге ын төрт деген есепті шығарып көрсетейін бір қосыл бір азайтылған косинус квадрат альфа деген сөз қай жақтан шыққанын қайталап айтпай ақ қояйын бұрынғы мына видеоның бас жағын осыны не екенін ол синус квадрат альфа болады тангенс квадрат альфа деген сөз ол синус квадрат альфа бөлінген косинус квадрат альфа болады қосылған бір деген сөз ол бір азайтылған тангенс квадрат альфа Қым, тангенс квадрат альфа деген сөз ол синус квадрат альфа бөлінген косинус квадрат альфа. ортақ бөлімге сонда мына жерге бізге косинус квадрат альфаны беруіміз керек тең синус квадрат альфаға косинус квадрат альфаны көбейтетін болсақ синустың төрт дәрежесіндегі альфа болып кетеді косинус квадрат альфаға бірді көбейтетін болсақ косинус квадрат альфа болады азайтылған синус квадрат альфа болады мына бөлімі косинус квадрат альфа болып қалды так тең мына синус квадрат альфа мен синустың 4 дәрежесі альфаның жақсаның сыртына жақшаның сыртына шығарып жібереміз біз ә, синус квадрат альфаны ішінде синус квадрат альфа минус 1 қалды мен жер қосылған косинус квадрат альфа бөлімі косинус квадрат альфа әлде ең мына жерден синус квадрат альфадан бірді азайтатын болсақ мен бұрын айтқанм ол минус косинус квадрат альфа болады деп қайтадан жазбай ақ қояйын минус косинус квадрат альфа болады минус косинус квадрат алфа болады и қасында синус квадрат альфасы бар мынау ол и қосылған косинус квадрат альфасы бар так бөлінген косинус квадрат альфа тең косинус квадрат альфаны жақшаның сыртына шығарамыз ішінде минус синус квадрат альфа плюс бір қалады қараңыздар мынадан синус квадрат альфаны алып қойдық мына минус синус квадрат альфа қалды мынадан косинус квадрат альфаны алып қойдық мынадан бір қалды бөлеміз косинус квадрат альфаға мынау мен мынау қысқарады сонда бір минус синус квадрат альфа шығады бір минус синус квадрат альфа не екен, тоже мен бұрынғы сабақтарда айтқанм ол косинус квадрат альфаны береді сонда мына есептің жауабы косинус квадрат альфа шықты қазір скрин қылып алыңдар бұны мен қазір басқа жолында түсіндіргім келіп қалды мынандай жолмен түсіндіруге тырысайын енді мына тангенс квадрат альфаны мына тангенс квадрат альфаны жақшаның сыртына шығарып жіберейін ішінде 1 минус косинус квадрат альфа минус 1 қалады. Міні, Мұна. мұнадан 1 минус косинус квадрат альфа қалды ішінде. Мұнадан 1 қалды. И еші сұртында қосылған бірі бар айтпақшы. Тен. Тен. Мұна 1 мен 1 қыс Тангенс квадрат альфаны біз жазамыз. Синус квадрат альфа бөлінген косинус квадрат альфа деп оны көбейтеміз минус косинус квадрат альфаға жақшаның ішінде ол ақ қалды ғой еще қосылған бір бар косинус квадрат альфа мен косинус квадрат альфа қысқарады да мына жерде минус қалады минус синус квадрат альфа плюс бір былайша айтқанда бір минус синус квадрат альфа деген сөз д бір минус синус квадрат альфа деген сөз ол бізде жаңа ja, қайталап айтамын алдыңғы видеоның бас жағында көрсеттім бұл косинус квадрат альфаны беретін еді бұл косинус квадрат беретін бертін осылай жасақ сәл тез ақ шығады ғой так төрт осылай шығады алтыны енді өздерің шығаруға тырысып көріңдер мынау басқа есептер еді мына жақтағылар ал мынау бір екі үш төрт дегендер бұл уже басқа есеп мына кәдімгі кітаптың есептерін көшіріп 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 көшір, қоя көшір, саламын көшір, ғой нөмір қалмаған тек есептер ғана қалған мынау енді келтіру формуласы екен тангенс үш пи бөлінген екі аль қосылған альфа деген келтіру формуласы былай келтіру формуласын алдыңғы сабақта көрсеткен былай шеңбер қылып шеңбер осы шеңбердің нешінші ширекте екенін анықтайсың үш пи бөлінген екі деген ол мына жер екі жүз жетпіс градус одан асып кетті деген сөз ол мына жерге келіп тұр сонда альфа мына жерде тангенс үшекі деген мынау мына екі жүз жетпіс пен тоқсан градус араласқан жерлердің бәрі ауысып кететін яғни тангенсіміз бізде катангенске ауысып кетеді біріншіден катангенске ауысып кетеді екіншіден бұл шеректе тангенстің өзі минус қой тангенстің өзі минус қой сол үшін те ауысқанда да алдында минусын сақтап ауысад. ауысады катангенс альфа болған кезде алдында минус сақталады екінші тангенс ұм, тангенс пи минус альфа дейді пи деген мына жерде ол пи деген 180 сексен градус одан алып тастайтын болсаң примерно мыналерге келеді альфа сонда пи минус альфа деген ол екінші ширікте жатыр ол жерде тангенс ауыспайды тангенс күйінде қалады бірақ тангенс бұл жерде минус қой сол үшін котангенс те мына минус болып а ә, жоқ тангенс ауыспайды деп айттым ғой ауыспайды және ол шеректе минус болған үшін алдында минус таңбасы келеді так сонда сонда мына екі тангенс альфа мен котангенс альфаны көбейтсек бір ғой ондай формуланы айттым мен және екі минусымыз арасы көбейтумын екі минусымыз плюс болып сонда бір мына есептің барлығы сонда неш болып тұр есептің барлығы бір болып тұр бір болып тұр так енді енді мына екінші жағын шығарайық мына альфа деген ширектердің бәрін өшірейік так енді косинус пи бөлінген екі қосылған альфа дейді пи бөлінген екі деген мына жер тоқсан градус одан асып кетсе альфа мына жерге келді бұл нешінші ширек екінші ширек бұл жерде косинус минусқа тең косинус мына екеуінде ғана плюс мына екеуінде минус еді так косинус біріншіден плюс шығады және 90 градус 90 тоқсан градус яғни пи бөлінген екі деген бар кезде келтіру формуласы ауысатын еді яғни минусқа ә, то есть синусқа ауысады косинус болатын болса синус альфа алдында минусы бар көбейтілген синус пи минус альфа деген тоже қайтадан осы ширекте тұр және синус бұл ширекте плюсқа тең ә, сондықтан алды плюс болады және де синус косинусқа ауысып кетпейді пи болған үшін бұл пи бөлінген екі емес яғни тоқсан немесе екі жүз жетпіс емес жүз сексен үш жүз алпыс деген жерлерде ол жерде бізде ауыспайтын еді косинусқа тек синус күйінше қалады және таңбасы да минус болады өйткені бұл ширекте синус минусқа тең болмайды синусқа синусты -ті көбейтсек синус квадрат альфа сонда минус синус квадрат альфа мына есептің барлығы сонда неш болып тұр минус синус квадрат альфа болып тұр бір минус синус квадрат альфа деген сөз жаңа ғана айтқанмын ол косинус квадрат альфаны береді екен осындай келтіру формуласы мен бүгінгі формулалардың араласып кеткен есеп түрі та мына екінші есеп соған өте қатты ұқсап кетіп жатқан сияқты менің көзімше енді білмедім өздерің шығарыңдар одан кейінгі есеп катангенс алты жарым пи минус альфа дейді алты жарым пи минус альфа көбейтілген косинус минус альфа дейді алты жарым деген қай жер ол алты жарым деген қайтадан шеңбер сызамыз қайтадан мынандай шеңбер сызайық алты жарым деген міне ойбай ойбай түзу сызы сызамын деп мына жер біріншісі нөл да мынау екіншісі бір пи пи деп да қояйық бір пи екі пи үш пи төрт пи бес пи алты пи яғни жұп пилердің бәрі мына жақта тақ пилердің бәрі мына жақта алты алты пи деген мына жерде алты пи деген мына жерде ал алты жарым пи деген жеті пи деген мына жерде сонда алты жарым пи деген мына тоқсан градустың тура үстінде тұр ғой алты жарым пи деген мына жерде осы алты жарым пи сәл артқа қарай жүресің значит альфа мына жерлерде бұл жерде катангенс та тангенске ауысады біріншіден тангенске ауысады біріншіден екіншіден таңбасы минус болады бұл бірінші ширекте барлығы плюс э, ой то есть плюс болады минус болмайды бірінші ширікте барлығы плюс көбейтеміз косинус минус альфа е мен жаңа айтқам косинус функциясы жұп функция мына алдындағы минусты жоқ қылып жіберсек болды просто косинус альфа деп жазамыз болды енді жаңағы мына тангенс альфаны синус альфа бөлінген косинус альфа деп жазсақ болады синус альфа бөлінген косинус альфа оны көбейтеміз косинус альфаға тең косинус альфа мен косинус альфа қысқарады не болады синус альфа болып кетеді синус лфа болып кетеді демек полный мына есепте мына есептен не шығып тұр синус альфа шығып тұр екен мына есептен синус альфа шығып тұр дальше мынау косинус пи минус альфа дегенді келтіру формасына келтіру керек келтіру формасына келтіру керек так бұл жерде айтады пи минус альфа пи минус ль деген, деген альфа деген примерно мына жерде сөз альфа деген примерно селеде тұр деген сөз енді ол жерде косинус біз білеміз минусқа тең екенін және косинус пи пи болған жерлерде ауыспайды қайтадан косинус күйінше қалады бірақ алды не болады минус болды өйткені ол еректе минус минус болу керек косинус косинус альфа енді сыртында мына квадрат тұр екен екеуін квадраттау керек мен жаңа көрсеткен, бұл бұны қалай квадраттау керек екенін а, бірінші синус альфа деп жазып алайық синус альфа минус косинус альфа деп ше жазып алайық соны квадраттайық оны квадраттаудың формасын көрсеткен ол синус квадрат альфа болады біріншіден минус минус екі синус альфа косинус альфа болады синус альфа косинус альфа қосылған мына косинус альфаны квадраттаймыз косинус квадрат альфа болады мына косинус синус квадрат альфаға косинус квадрат альфаны қосатын болсақ бір шығып кетеді дағына тең бір минус екі синус альфа косинус альфа болады бір минус екі синус альфа, косинус альфа болады так бұл жүктелді. енді мынау синус пи минус альфа деген тоже осы жекте жатыр бұл жерде синус қайте синус болады және таңбасы плюс болады онда таза синус квадрат альфа болып кетті мынауымыз катангенс альфа минус пи альфа минус пи ді біз сыртынан минусын шығарып жіберіп сыртынан минусын шығарып пи минус альфа деп алсаң болады яғни минус бірғе көбейтеміз да минус бірді шығарып жібереміз пи минус альфа болады енді бұл пи минус альфамыз мына шерте ғой бұл жерде котангенс қайтадан катангенс болады және таңбасы минус болады бірақ ол минуспен қысқарып жоқ болып кетеді сонда екі синус квадрат альфа көбейтілген катангенс альфа болып тұр катангенстің орнына сразу косинус альфа бөлінген синус альфа деп жазы сосын қысқарады мына синус альфа мен мына квадрат қысқарады тең болады тағыны. екі синус альфа косинус альфа ғана қалды сонда мынаны өшірейік мына бүкіл мынаны мына квадрат квадратымен қоспаған кезде мына есептің барлығынан бізде қанша шықты ол бізде мынау шықты бір минус екі синус альфа косинус альфа шықты қосылған қосылған мына есептің барлығынан қанша шықты бізде мына есептің барлығынан бізде шықты екі синус альфа косинус альфа мына жерде көрінбей қалған 2 sin екі синус альфа көбейтілген косинус альфа. енді мына жерде оның минусы бар мына жерде минусы жоқ болған соң екеуін былай қатарынан жазып қосатын болсақ мынау мен оны қысқарады соезде только бір ғана қалады енді мынандай бір есептерді шығарайық түйелердегі т параметрінен құтылыңдар дейді яғни <coughs> yani, т деген әріп жоқ болып кету керек мына теңдеуден тек қана x деген y деген ә, айнымалылар болу керек жаңағы бес алты он сандар тұра берсе де болады мысалы біріншісінен x бөлінген бесті тауып аламын бөлінген бесті тауып аламын бұл бізде косинус т болады екіншісінен y бөлінген бесті тауып аламын мына жердегі бесті мына бөліп өткізіп жіберпжатын да теңдіктің арғы бұл синус т болады сосын теңдіктің екі жағында квадрат квадраттаймын жағы x квадрат бөлінген 25 болады ал мына жағы косинус квадрат т болады мына жағы y квадрат бөлінген 25 болды мына жағы синус квадрат болды кейін екеуін қосып жіберемін мына x квадрат бөлінген 25, қосылған y квадрат бөлінген 25 шығады тең косинус квадрат қосылған синус квадрат а тысы бар айтпақшы мде тсын жазуды жазып кетіппін косинустан кейін де тсы бар косинус квадраттыға синус квадрат қоссақ алдын бір шығады деп айтқанмын мен 1 бір шығады біз уже құтылдықмна т деген параметрден құтылдық міне квадрат қосылған игрек квадрат мына ортақ бөлім жиырма бес болады болды өйстіп қалдырып қойсақ та болады немесе былай жиырма бесті ар бетке өткізіп жіберетін болсақ бұл уже радиусы беске тең шеңбердің теңдеуі болды бұл енді басқа сабақ бұл жерде ұны сұрамаған нені теңдеу екен. біз главный жерде тыдан құтылдық екіншісінде дәл осылай өздерің шығарып көріңдер үшіншісінде үшіншісінде тоже екі жағында квадраттаймыз екі жағында квадраттаймыз мына иx квадраттасақ x квадрат болады мынаны квадраттайтын болсақ формулаға салынады яғни а қосылған б деген формула бар еді ғой а қосылған б да а квадрат қосылған екі а б қосылған б квадрат еді ғой сол сияқты мына жерде синус квадрат т қосылған екі синусты косинусты синусты косинус қосылған косинус квадрат т мына жерде мынаның өзін жазамыз y тең синус ты косинус т деп синусты косинус т деп енді осы жерде сразу құтылып кетуге болады т бірінші синус квадратқа косинус квадратты қосатын болсақ ол 1 шығады ол 1 шығады А мына жерде x квадрат деп жазып қояйық мына синусты косинусты нені білдіріп тұр бізде Y-ді білдіріп тұр сол үшін оның орнына Y-ді қоямыз алдына ексін жазып осыны қасына игрекі жазып қоямыз Бұл біз уже сразу неден құтылдық жаңағы т параметрінен құтылдық Бұдан кейінгі есепте мынау нені дәлелдеу керек теңдікті екі жағы да тең ба тең емес па соны дәлелдеу керек бірінші мына жағын мына теңдіктің сол жағынан не істей аламыз соны көрейік котангенс дегеніміз ол бізде косинус альфа бөлінген синус альфа минус косинус альфа так синус дегеніміз не жағы синус альфа қосылған тангенс дегеніміз синус альфа бөлінген косинус альфа синус альфа бөлінген косинус альфа. енді көбейтеміз көбейткенде қалай көбейтеміз синус альфаны аң көбейтеміз синус альфаны косинус альфаға көбейтеміз мынаны мынаған және бұны косинус альфа яғни бір шығамыз ең бірінші ең бірінші синус альфаға көбейтейік мына косинус альфа бөлінген синус альфаны ол кезде мына синус альфа мен мына синус альфа қысқарып кетеді не косинус альфа ғана қалады

таы мына жерге қосу бір жазайық азайту болды енді мына синус альфа бөлінген косинус альфаны мына косинус альфаға көбейтеміз сол кезде косинус пен косинус қысқарып только синус альфа ғана қалады минус синус альфа болды болды сияқты бұны дальше не істей пока білмей тұрмыз енді теңдіктің мына <клес> оң жағында ашайық ол үшін де тоже бірге бірді көбейтеміз бірге косинус альфаны көбейтеміз синус альфаға бірді көбейтеміз синус альфаға косинус альфаны көбейтеміз бірінші бірге бірге көбейтсек бір бірге косинус альфаны көбейтсек косинус альфа синус альфаға бірді көбейтетін болсақ минус синус альфа кисинус альфаға көбейтетін болсақ минус синус альфа косинус альфа альфасын ұмытып кеттім альфа косинус альфа мынау жоғарыдағы теңдеу мен мына теңдеуге бір нәрсе қарайық мысалы бір бар ма бір бар алды плюс па бұның да алды плюс көрінбейтін косинус альфа бар алды плюс па мынада косинус алды бейтін, плюс мына көрінбейтін мына жерде плюс бар синус альфа бар бізде синус альфа минус синус альфа косинус альфа бар алды минус екеуін де алды минус яғни екеуі бір нәрсе бұл дәлелденді осы тұр осы тұрған тұрсында дәлелденіп тұр Үм, немесе былай істесек те болады осыны ше дальше мына теңдеуді ары қарай көбейткіштерге жіктесек те болады ол үшін біз былай істейміз бірінші мына екеуінен жақшаның сыртына жақшаның сыртына косинус альфаны шығарып жібереміз косинус альфаны шығарып жібереміз ішінде бір минус синус альфа қалады бір минус синус альфа қалады шығарып жібердік енді мына екеуінен ә, бірді шығарып жібереміз қосылған бір мындан бірден бірді аасаң ішінде қайтадан бір қалады өйкені нөл қалмайды бұл ерд мына бір ме бір көбейтіліп қайтадан бір болу керек мына синус альфадан бір шығарып жіберетін болса қайтадан өзі синус альфа қалады сонда получается бізде мына бір минус синус альфа бір минус синус альфа деген екеуінде де бар болып тұр сонда жақшаның сыртына шығарып жібереміз бір минус синус альфа дегеніміз ішінде косинус альфа қалады мынадан мынадан косинус альфа қалады мынадан бір ғана қалады сонда жаңағы біздің неміз орындалып тұр мына теңдеуіміз теңдігіміз орындалып тұр дәл осы сияқты мына есепте де өздерің жаңағыдай шығарып ғғғғғ, не сияқты дәлелдеп көріңдер бұл сендерге үй болсын мен енді келесі есептерге көшемін айтады тангенс салфа екіге тең болса мынаның қанша екенін мынаның қанша екенін мынаның қанша екенін және мынаның қанша екенін в общем мына қандай жауаптармен шығады екенін тап так мен әдеттегідей бір мен екіншісін көрсейін сендер үш пен төртті өздерің шығарыңдар біріншісінде синус үшсинус альфа бес косинус альфа қосылған төрт синус альфа қосылған косинус альфа дейді так біз бүйтеміз барлығын барлығын жақсы сендер жазып қояйық барлығын бөлеміз косинус альфаға теңдіктің бөлімінде мынау алымын да бөлеміз косинус альфаға бөлімін де бөлеміз косинус альфаға біртіндеп тұрып яғни үш синус альфаны косинус альфаға бөлетін болсақ екеуі тангенс альфа болады кетеді үш тангенс альфа бес косинус альфаны косинус альфаға бөлетін болсақ қысқарып кетеді просто бес болып қалады синус альфаны төрт синус альфа мен косинус альфаға бөлетін болсақ тоже тангенс болып кетеді алдында төрт тұрады бірақ косинус ә, альфаны косинус альфаға бөлетін болсақ бір болып қалады қосылған бір тең үш көбейтілген тангенс альфа деген бізде екіге тең үш көбейтілген екі азайту бес мына төрт көбейтілген екі қосу бір сонда бізде мына екіні қайдан алдым десе тангенс танген альфаның орнына мына екі қойып шықтың үшк екіні көбейтсек алты алтыдан бірді айтсақ бес бір 1, бесті айтсақ бір төрт жез дегенміз сегіз сегізге бірді қоссақ тоғыз тоғыздан бір шықты мына есептің жауабы тоғыздан бір осылай келесі есептердің де мысалы мына есепті неге бөлу керек екенін білсеңдер мен айта салайыншы мына жерде косинус косинус куб альфаға бөлу керек бөлімінде алымды сол шығады косинус куб альфаға бөлу керек мына <клес> <клес> мын жерде косинус квадрат альфаға бөлу керек алымымда бөлімде косинус квадрат альфаға бөлу керек косинус квадрат альфаға бөліп жібереміз алымында бөлімінде бөлі бөлі сонда мына екі синус квадрат альфаны косинус квадрат альфаға бөлетін болсақ тангенс квадрат альфа болып шығады тангенс квадрат альфа мысалы тангенс альфа екіге тең болса тангенс квадрат альфа уже бізде төртке тең немесе тангенс куб альфа сегізге тең деген сияқты жаңағыдай қолдансақ болады <coughs> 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 так екі тангенс квадрат альфа азайтылған мынаны косинус квадрат альфаға көбейтетін бөлетін болсақ мына көш, бір косинус мен бір коеинсунусі жойылады да бірақ екінші косинусын синусты екінші косинусына бөліп жіберсек яғни мына квадрат қой жазып көрсетейінші синус альфа көбейтілген косинус альфаны бөліп жатырмыз мына жерде квадрат кетіп қалыпты бөліп жатырмыз косинус квадрат альфаға мына жерде мына квадратымен мына косинус кетеді да синус альфаны косинус альфаға бөлетін болсақ тангенс альфа болып қалады мына сонда тангенс альфа 3 синус квадрат альфаны косинус квадрат альфаға бөлетін болсақ үш тангенс квадрат альфа қосылған екі косинус квадрат альфаны косинус квадрат альфаға бөлетін болсақ екі болады ар жағында бізге осы сандардың орнына нені қойып шығу керек мына 4 8 деген сияқты 2 деген сияқты сандарды қойып шығу керек тангенс альфаның орнына екі дейміз тангенс квадрат альфаның орнына 4-ті қоямыз арасы көбейту тангенс альфаның орнына 2-ні қоямыз үш дейміз да тангенс квадрат альфаның орнына қайтадан төртті қоямыз да мына жерге екіні қоямыз алымы сегіз сегізден екіні азыйасақ алты бөлімі он екі он екіге екіні қоссақ он төрт қысқарып кетіп жетіден үш болады деп қойсақ болады сонда есептің полный жауабы жетіден үш болды енді төртіншісін өздерің шығарыңдар айтпақшы мына тангенс квадрат альфаның орнына біз мынау тангенс ә, жоқ катангенс альфаның орнына тангенс, орны, тангенс квадрат альфа бізде төрт қой бізде мына төрттен бірді қойсақ болады соны шығара алмай қалып жүрмеңдер ал мен келесі есепке өтейін катангенс альфа катангенс альфа минус екіге тең болса өрнектің мәндерін есептеңдер дейді ондай болатын болса мына есепті шығарайын мен тек қана төртіншісін ғана шығарғым келіп тұр қалған бәрін тура бағанағы сияқты бұларда бұлардың одан айырмашылығы барлығын біз бөлеміз синус альфаға синус альфаға бөлеміз өйткені косинус альфаны синус альфаға бөлсек қана бөлу бұл жерде тұрмайды айтпақшы бөлу бұл жерде тұрмайды бұл жерге б әшейін жақша деп қояйық бүйтіп мына алымдағының бәрін бөлеміз мыне бөлімдеың бәрін бөлеміз мынау синус альфаны синус альфаға бөлетін болсақ бір болады үш косинус альфаны синус альфаға бөлетін болсақ үш тангенс альфа болады и сосын мына жерде тангенс квадрат альфа деп қойыпты ғой соны бір бөлінген әуе катангенс деген ғой мына жер тангенс квадрат альфа дегенді бір бөлінген катангенс квадрат альфа деп жазып қоямызнеке синус альфа дегеннің орнына синус альфаны синус альфаға бөлсек бір а косинус альфаны синус сальфаға бөлсек котангенс альфа катангенс алдында үші көрінбей қалған ба сәл дәуірек қарасып енді осылардың орнына қойсақ болды мына бірдің орнына бір үш катангенс альфаның орнына минус так мына бір бөлінген тане катангенс квадрат альфаның орнына екінің квадраты 4 минус екінің квадраты төрт төрттен бір так мына жерге бір минус мына жер минус екі жазамыз осыны ары шығарсақ минус алты мына жер минус бес минус төрттен бес болды екі үш мына жер үш болды сонда мынау минус он екіден болып кетті мына есептің жауабы сонда минус он екіден бес екен бір жерден қателесіп кетсем астына комментарий жазасыңдар енді шығару жолы осы шығару жолы осы мына үшеуін енді өздерің шығарыңдар Енді мынандай есеп келген екен бұл жерде де жаңағыдай дәлелдеу керек екен қателеспесем иә дәлелдеу керек екі жағында бірінші шығару керек сосын тең болса дәлелдеген боламыз бірінші мен мысалы мына жерге тиіскім келіп тұр синус квадрат альфа синус альфа қосылған косинус альфа бұл енді а қосылған бұның квадраты деген сияқты жетінші класстың қысқаша көбейту формуласына келеді мына жер синус квадрат альфа болады қосылған екі синус альфа косинус альфа болады қосылған косинус квадрат альфа болады так мына жер косинус альфаны жазамыз катангенс альфаның орнына косинус альфа бөлінген так синус альфа деп жазамыз косинус альфа бөлінген синус альфа деп жазамыз катанген альфаның орнына минус мына жерде синус альфа болады тангенс альфаның орнына синус альфа бөлінген косинус альфа деп зміз тең так мына жерде синус кад альф мен косинус квадат альфа бірді береді а мен мына жерде айтпақшы тек қана квадраттап ашып да одан кейін жаңағы нені істемеппін мынаны жазбаппын ғой мына синус альфа косинус альфа дегенді кетіппін ғой кетіппін яғни бұл екеуі де бір ықшамдалады бірінші синус квадрат мен косинус квадрат альфаны жаңағыдай қосатын болсақ бір шығатынын жазып қояйық және мына жерде екі синус альфа косинус альфадын азайтатын болсақ бір минус синус альфа косинус альфа деген шығады бір минус синус альфа косинус альфа деген нәрсе шығады негізі соны бекер жазыпақыша мен олай жазбаймын бір нәрсені түсініп қалдым да төбесімен қысқарады екен соны жазбасақ егер негізі сөйтіп жассақ та болады басқаша септер келсе бұл есепте жазбай тұрады екенбіз бұл есепте бүйтіп қояды екенбіз синус квадрат альфа қосылған синус альфа косинус альфа синус альфа косинус альфа, яғни ортасына мына екеуінің ықшамдалғанын жазып қойдым да екі шетіне синус квадрат альфа мен косинус квадрат альфаны шығарып жібереміз так төбесі енді то есть алмы мына жер косинус альфа косинус альфа болып тұр ғой енді синус альфа мен косинус альфаның ортақ бөлімге келтіреміз ол үшін мынаған тағы да косинус альфаны көбейтеміз ал мынаған тағы да мына синус альфаны көбйеміз сл кезде мын косинус альфа косинус альфа тағы бір косинус льфа мын еге жазатын болсақ косинус куб альфа болып кетті косинус куб альфа болып кетті астында астында ортақ бөлім ғой айтпақшы синус альфа косинус альфа деген ортақ бөлім бұл синус альфа косинус альфа деген ортақ бөлім так сосын азайтылған болады да мына синус альфа синус альфа еще ортақ ортақ көбейткіштегі мына синус альфаны қоятын болсақ сонда синус куб альфа болып кетті синус куб альфа осындай есеп болып тұр енді мынандай нәрсе бар да мынандай нәрсе бар а куб азайтылған б куб Теп, бөлетін болсаң а квадрат плюс а б қосылған б квадратқа не шығады жетінші сыныптың жаңағ қысқаша көбейту формуласы бойынша мына екеуі қысқарып мына жерде а минус б деген қалу керек та жауабы мына жер а минус б бұл керек негізі солай болу керек или болмасам ашып түсіндірейінші жөндеп ашып түсіндірейін а ның кубы минус б ның кубы деген сөз ол а минус б а квадрат плюс а б плюс b квадрат осындай иә осындайға тең енді оның астында бөлімінде яғни а квадрат плюс а б плюс в квадрат тұратын болса онда жаңағы мына мен қысқарып только а минус б ғана қалады екен сонда біздің қазіргі есебіміз соның күйін кешіп тұр да мына мынау косинус куб минус синус куб болып тұр мынау косинус синус квадрат плюс синус альфа косинус альфа қосылған косинус квадрат альфа болып тұр соның күйін кешіп тұр сонда мына мен мынау ға қысқарып мына мен мынау полный қысқарып мына жерде не қалады бізде косинус альфа минус синус альфа қалады тең дейміз да мына жерге жазамыз б косинус альфа бөлінген синус альфа асты бір болған соң ол жоқ болып кетті асты бір болған соң жоқ мына жеде синус ульфа косинус альфа дегенді жазып қоямыз синус альфа косинус альфа болды бұдан артық бұған пока ештеңке істей алмайтын сияқтымын может істей алатын бірақ бұны осыны қалдырып қояйын жауап ретінде өйтіп тұра тұрсын енді жаңағы нені шығарайын екінші жағын шығарайық теңдеудің теңдеудің екінші жағын шығарайық теңсіз теңдектің екінші жағын шығаратын болсақ мына жаққа косинус альфаны береміз ортақ көбейткіштерге мына жаққа синус альфаны береміз сонда косинус альфаға бірді көбейтетін болсақ косинус альфа болады минус синус альфаға бірді көбейтетін болсақ синус альфа болады мына екеуінің ортақ бөлім синус альфа косинус альфа болады как раз біздің есептеп алғанымыз шықты міне мынау мына нәрсе мен мына нәрсе екеуі бір нәрсе ғой сол үшін дәлелденді есебінде мына есепті сендерге өздеріңе алып қойған екен менің астына может осыған ұқсаған шығар может мүлдем басқаша формуланы қолданған шырсыңдар білмедім бірақ екеуі жаңағы тоғызыншы сыныптың екеуі бір есебінде келген соның екіге бөліп біреуін өзіме біреуін сендерге қалдырып қойғанмын так дальше дальшемына екі есеп те сондай мынаусын өзіме қалдырып қойыппын өзім шығарамын деп ал мына екіншісін сендерге шығарады деп алып қойғанмын бұл сендерге үй жұмысы өздерің отырып шығарып көріңдер тоесть дәлелдеу керексіңдер мына екеуі тең ме тең емес па синус квадрат альфа косинус квадрат бетта косинус квадрат альфа синус квадрат бетта деген нәрсе болып тұр тең синус квадрат альфа минус синус квадрат бетта деген шығады екен осыны дәлелдеуіміз керек не істейміз ол үшін бұл есепті шығару үшін қараңдар жауаптарына қарайтын болсақ мына синус квадрат альфа синус квадрат ветта болып тұр ғой косинус деген нәрсе мүлдем жоқ қой сол үшін мына екі косинустан құтылу керекпіз ол екі косинустан құтылу үшін құтылу үшін синус квадрат альфа дейміз дағыны мен алдын түсіндірген косинусты қалай синус арқылы жазу керек екен ол үшін бір минус дейміз дағына синус квадрат дейміз болды просто мына жерде ветта болса бұл жерде ветта болып қалады мына жерде де сондай мына косинуст синус қылу үшін бір минус дейміз дағына косинус емес ойбай ойбай өз косинус қой оны синусқа айналдыру үшін синус квадрат дейміз квадратын жер альфа болатын болса бұл жерде альфа болып қалады и жақшаның сыртында мына жерде синус квадрат веттасы бар еще так осыны орындайық так бірінші мынастын азберейінші синус квадрат альфаға бірді көбейтеміз ол синус квадрат альфа болады минус синус квадрат альфаға синус квадрат альфаны көбейтем синус квадрат альфаға синус квадрат беттаны көбейтеміз енді д екеуі бір бірінің қасына жазылып минус синус квадрат бірді көбейтеміз синус квадрат болады и сосын мына екі плюс болады плюс синус квадрат альфаға синус квадрат көбейтеміз әшейін қасына жазылды синус квадрат альфа синус квадрат нәрсе бар л қысаратын нәрсе мына екеуі біреуі алды плюс біреуі лды плюс біруін алды плюс біреуі алды минус Сон тек қана бізде синус квадрат альпо синус квадрат вета деген қалды мынамен тең болды мынаны да дәл осылай шығаруға болады просто бұл жерде жауаптарына қараймыз жауаптарына қарағанда енді сәл қиындау болуын. бұл енді бұның өзі көріңдер былай көріңдер былай көрдар негізі түрінде шығады так одан кейінгі есепте де тоже дәлелдеуіміз керек болған есеп екен дәл өзіп, керек дәлелдеу керек есеп екен Бұл үшін мына есепке қарайық синус альфа қосылған синусеа синус альфа синус синусве бұл таза а плюс в а минус в ның рөлін атқарып тұр жетінші сыныптағы бұл екеуін осылай көбейтетін болсақ бізде не шығатын еді а квадрат минус в квадрат шығатын еді және мына синус квадрат альфа минус косинус квадрат жоқ косинуста не бар синус квадрат ветті болатын еді так мына екеу. косинус альфаға косинус жоқ бұл жерде сәл қиындау екен Бұл жерде қиындау екен мына екеуін бірінші мынау есіп қала берсін есіп қала берсін ына біріншісі дайын бізде. Біріншісі бізде дайын екіншісі бірінші мына да косинус альфа мен косинус веттан бірінші косинус бетасын бірінші жазып қою керек мына қосу тұрған нәрсенің орындарын ауыстыра беруге болады мына жерде минус бар жерде орындарын ауыстыруға болмайды өйткені таңбасы кетіп қалады сол үші мына да қосу тұрған үшін орындарын аустырамыз мына жерде косинус вета мна ер косинус альфа болады мынаның орнына ал мынаның орнына екіншісінің орнына косинус косинусжазып қояйын екіншісінің орнына қайтадан өзі келеді бұл жерде ештеңе істемейміз сол кезде сол кезде тура мынау мына форма мына біріншісін қандай формула салдық сол сияқты формулаға келетін болып қалады яғни косинус квадрат вета косинус квадрат вета минус косинус квадрат альфа сонда қо жғын алыптастайын енді і мыну бәрі бір есеп болды ғой енді жақша бар себебі мына минустан әлі құтылған жоқпыз енді осы минустан құтылсақ жауабымыз шығып қалады мына жер синус квадрат альфа минус синус квадрат вета ғой синус квадрат вета ғой мына жер минус косинус квадрат вета болады а мына жер екі минусымыз плюс косинус квадрат альфа болады қарап отырсақ мына екеуі бері бірді беріп тұр да бірді беріп тұр мына екеуі ал мына екеуі екеуі де минус негізі былай жақсы сытынан инусты шығарып жіберіп жақсы сытына минус шығарып жіберп ішін бйт плюсқып қойсақ болады сона бұл екеуі де бірді беріп тұр екеуі де ветта болғаны үшін біріншіден және екеуінде де квадратта болған үшін үшіншіден біреуі синус біреуі косинус болған үшін ол формулаға келеді м н д квадрат альфа косинус квадрат альфаны қосатын болсақ бір шығады мыен бір шығады азайту бір дейміз бірден бірді айыйтсақ қанша болады ноль есебіміз дәлелденді енді сен сендер мынаны дәлелдеу керексіңдер так ол үшін не істейсіңдер ол үшін ол үшін ол үшін ол үшін мына катангенс альфа мен катангенс веттаға тиісеңдер болды котангенс альфаны бір бөлінген тангенс alьпа дейсіңдер катангенс ветаны бір бөлінген тангенс вета дейсіңдер кейін осы екеуін қосасыңдар бірдеңе шығады бірдеңе шыққан мына жерге жазасыңдар да сол кезе мына тангенс мынаның біреуі қысқарып мынау мынандай жауап шығып қалу керек түе л мен өзім көріп тұрмын бірақ сендерге бәрін айтатын болсам жұмыс жоқ болып қалады сонымен есебіміздің соңғысы осы екен бүгінгі ә, сабағымыз ұзақтау болды бітті енді осының бәрін өз беттеріңмен шығаратын болсаңдар тригонометриялық негізгі теңдеулернен талай нәрсені түсініп жаттап алатын боласыңдар формуласын